Қайырлы күн, қымбатты достар. Бүгін біз сіздермен клубника в шоколаде жасаймыз. Менімен бірге дайындап, видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдымен клубникаларды жақсылап тазартып жуып алатын боламыз. Оны кептіреміз. Барлық ингредиенттерімізді алдын ала дайындап алатын боламыз. Бізге шоколад және де какао масло керек болады. Әзірге клубниканы холодильникке сала тұрамыз. Шоколадты микроволновкада ерітетін боламыз. Әрбір 20 секунд сайын осылай араластырып тұруымыз керек. Содан кейін қайттан салып толық ерігенге дейін осылай жасайтын боламыз. Егер микроволновка болмаса, су машинасында, яғни водяная баняда жасасаңыздар болады. Қайнап тұрған судың үстіне ыдысты қойып, осылай 20 секунд сайын араластырып тұру керек. Осыны толықтай ерігенге дейін жеткіземіз. Шамамен 40-45 градусқа дейін ерітеміз. Егер де термометр болмаса, оның консистенциясына қарайсыздар, яғни толығымен еруі керек. Содан кейін оны 30-35 градусқа дейін суытамыз және еріген какао масланы қосамыз. Какао масланы микроволновкада немесе су машинасында толығымен ерітіп алатын боламыз. Содан кейін осыған қосып араластырамыз. Мінекей бізде шоколад дайын болды. Егер де термометр болмаса, кішкене суығаны күтіп, содан кейін какао масланы қоса берсеңіздер болады. Мінекей какао масланы қосқаннан кейін бізде шоколад сұйығырақ болды. Енді клубникаларды таяқшаларға қадаймыз. Егер де ұзын шпажка болса, сондайға қадаймыз. Болмаса, сондай зубочисткаға да қадап қойсақ болады. Ең бастысы осындай ұзын бір нәрсе болуы керек. Тек қана сабағынан ұстасақ, ол бізде үзіліп кетуі мүмкін. Барлығына осылай қадап шықтық. Енді бұларды шоколадқа батырып аламыз. Ерітіп, какао масламен араластырып, кішкене суытқан шоколадымызға осылай қарапайым түрде барлық жағына жеткізіп, малып батырып алатын боламыз. Егер де сіздерде үлкенірек, жайпақ ыдыста тұрған болса, онда осындай тереңірек, кішірек ыдысқа ауыстырып алғандарыңыз дұрыс, стакан сияқты. Және де артық шоколадтарын осылай сілкіп жіберетін боламыз. Кейін пергамент қағазына орналастырамыз. Какао масланы қосқандықтан осылай жұмыс істеуге ыңғайлы. Бұны қоспасақ, бізде қоюлау болады және көбірек кетеді граммы. Бұның орнына негізі сұйық маймен де алмастырса болады, бірақ оның кішкене дәмі әсер етуі мүмкін. Егер де сіздерде әшекейлеуге арналған заттар болса, бірден осы кезде сепкендеріңіз дұрыс. Менде осындай ұсақталған арахис және де бұдан шоколад ақпайтын болғандықтан бірден капсуласына орналастырдым. Пергамент қағазына да қоя беруге болады. Кез келген нәрселерді себе беруге болады. Кептірілген жидектер сияқты өз қалауыңызға қарай еш нәрсе қоспай, тек осы күйде де қалдыра беруге болады. Ең бастысы, егер себетін, жапсыратын заттар болса, осы шоколадқа батырғаннан кейін бірден істеп тастау керек. Себебі ол уже қатқаннан кейін сыртына жабыспай қалады. Және де егер де бояғыларыңыз келсе, онда осы ақ шоколадқа жирорастворимый краситель қосамыз. Гелевый водорастворимый емес, дәл жирорастворимый деген түрлерін қосатын боламыз. Кондитерлік дүкендерде сатылады. Және де бұл жерде сүтті шоколад, яғни молочный шоколад және де какао масло. Дәл ақ шоколадқа жасағандай, бұны да әр 20 секунд сайын тоқтатып тұрып, толықтай ерітіп алдық. 45 градусқа дейін жеткізіп, содан кейін кішкене суытып, ерітілген какао масланы қосамыз. Какао масланы мінекей осылай толықтай ерітеміз. Егер де сіздерде термометр болмаса, оның консистенциясына қарап, немесе кішкене қолыңыздың ұшымен, саусақтың ұшымен оның температурасын қарап көрсеңіздер болады. Ең бастысы кішкене суытып барып жасаймыз, сәл жылы күйде. Ыстық күйде мүлде жасауға болмайды, суық күйде ол қоюланып қалатын болады. Неке осылай жасап шығамыз, осылай кішкене сілкіп жіберу керек, артық шоколадтарын ағызып. Ингредиенттер мөлшерін астына описание бөліміне жазып қоятын боламын. Бұл жерде шамамен 10 шақты клубника болды және де шоколад 200 грамм барлығы, яғни молочный және де ақ екеуін қосқанда 200 грамм. Ал какао масло болса шоколадтың 10%. Мысалы 100 грамм ақ шоколад болса, оған 10 грамм какао масло, 200 грамм болса 20 грамм. Және де менде шоколадтар кішкене ғана артылды, содан банан шоколаде жасап тастаймын. Осылай 2 штук бананды алып, 6-ға бөлдім, яғни бір бананды 3 бөлікке. Бір бананны да жасай беруге болады. Осындай балмұздаққа арналған таяқшалар бар. Немесе шпажканда тығуға болады, бірақ ол қатты ұстамауы мүмкін. Осылай тығып, бұны кішкене морозилкаға жіберемін.
Бұны бірден де жасай беруге болады, бірақ мына таяқшасы ұстамай, яғни шоколадқа батып жатқан кезде түсіп кетуі мүмкін. Сол себептен кішкене қатырып алған дұрыс. Және де бұл шоколад салқын болғандықтан тез қатып қалады. Бірден осылай себетін заттар болса, сыртын осылай әшекейлеп аламыз, және де тез қататын болғандықтан бірден капсулаға сала беруге де болады. Барлығын дәл осылай жасаймыз, артық шоколадтарын ағызып жібереміз. Артылып қалған шоколадтармен осылай шоколадтардың бетін әсемдейтін боламын. Кондитерлік қапшыққа салып алып, ұшын кішкене ғана кесіп, бетін өз қалауыңызға қарай осылай әртүрлі қылып өрнектесеңіздер болады. Шоколадтары қатқаннан кейін осылай капсулаға саламыз. Бұндай кондитерлік дүкендерде сатылады, болмаса қарапайым ыдысқа да қоя беруге болады. Біздің клубникаларымыз салқын күйде болса, сыртындағы шоколады да тез қатады. Және де осы банандарды да дәл солай жасап шықтым. Неге толығымен дайын болды, қараңыздар, өте әдемі болып шықты. Барлығы 11 штук және 6 штук банан. Банансыз 15 штуктай шығаруға болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі өте керемет. Бұны морозильникке сақтауға болмайды. Сақталу уақыты 1 күн. Жасап көріңіздер. Видеоны лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі рецептерде кездескенше.